Doing tasks. Жалпы бізде қарап тұрғандарыңыздай 5 түрлі формасы бар. Жалпы олардың барлығы ұқсас. Не істеуіміз керек? Бірінші нұсқалықты мұқият оқуымыз керек. Ол жерде айтылады how many words allowed. Мұнда жазылады choose one word only. Немесе мұнда list берілген, немесе one word only тағы да. Мұнда no more than 2 words деп жазылған, яғни 2 сөзден көп емес. One word only. No more than 2 words and or a number деп тұр. Осы жерде сіздерге түсіндіре кетейін бірден. Жалпы бізде артикльдің өзі деген, a map, мысалға, сөз. 2 сөз болып есептелінеді. Артикльдің өзі 1 сөз болып есептелінеді. Енді сандаға келейік. 2 сөз немесе сан және деп тұр, and or деп тұр демек. Және немесе. Демек бізде 3 түрлі нәрсе бола алады бұл жерде. Two old maps дейік. Мінекей бұл осы. Old maps деген 2 сөз, two деген бір ғана сан. Яғни санды сіздер 2 деп санмен бере аласыздар, немесе сөзбен де жаза аласыздар. Айырмашылығы жоқ, сан болып қалады. Сондай. Олай болса, енді мұнда келек, look at the missing word. Не істейміз бірінші? Қалып кеткен сөзге қараймыз. Мұнда 21-ші орын. Және одан кейін біз оның қандай сөз табы екендігін табамыз. Мысалы, мұнда an Egyptian of the past деп тұр, Мұнда an деген артикль тұр, Egyptian деген сын есім тұр. Обычно бізде артикльден кейін зат есім тұрады. Зат есім жетіспейді мұнда, демек бізге зат есім қою керек. Және біз бұл сөзді текстен еш өзгертпей аламыз. Сол себепті олар қандай формада тұр? Сондай формада қойылады, өзгерусіз формалары. Сондықтан зат есімдерді іздейміз. Келесі, оның айналасындағы сөздерге қараймыз, жаңағы бос орнын, және оны текстен табуға тырысамыз. Бұл жерде кілт сөздер демек, жаңағы бос орнын айналасында тұрған Egyptian, past, және сәл жоғары осы сөйлемнің ішінде step pyramid, complex, big деп тұр. Демек, ол бізге пирамиданың размері big үлкен деп тұр, the complex. Қандай? Египеттік бір нәрсе сияқты. Of the past, өткен шақтың дейді. Соны табуымыз керек. Және оны тапқаннан кейін текстен біз оқимыз сол жерді мұқият, және де осы жерге сәйкес келетін сөзді табамыз. Сосын ол сөзді қойып көреміз. Егер ол сөз мағынасы сәйкес келсе дұрыс болғаны. Олай болса, мұнда осы 16-шы тесттің, бірінші тесттің екінші сінде жазылған. Бірге орындап көрейік. Мінекей, note completion. Жалпы note completion деген текстің бір бөлігін ғана олар алады. Сол жерден ғана іздейсіз жауаптарды. Олай болса тауып алсақ, бұл жерде бізде the pyramid, Egyptian деген сөздер бар. Egypt деген сөз мұнда тұр. Және де қараңыздар, бұл бізде бірінші емес, екінші сұрақтар топтамасы, демек, ортасынан текстін табуға болады. Мұнда тұр complex деген сөз. Және де the size, яғни размер, көлемі of a city in ancient Egypt. Egyptian, ancient деген of the past дегенге келеді. Өткен шақтан, яғни ежелгі. Демек, the complex in which it was built was the size of a city in ancient Egypt and included a temple. Демек, бізге бұл жерде керек сөз, зат есім, мына жердегі зат есім бізде city. Cityді қойсақ, сөйлем шығады. Бұл комплекс саналады, үлкен египеттік
қала секілді. Мұндағы сөйлемде комплекстің көлемі қаланың көлеміндей, which it was built was the size of a city. Қаланың көлеміндей болды in ancient Egypt, ежелгі Египеттегі дейді. Ежелгі Египеттегі қаланың көлеміндей болды. Сәйкес келеді. Келесі, the area outside the pyramid included accommodation that was occupied by along with many other buildings and features. Енді келесі сөйлемде бізде by деп тұр, және мағынасына қарасақ occupied by, яғни алынған, орналасқан, ал accommodation деген жилье, яғни тұрғын жер, иә? Сол жер алынған дейді біреулермен. Яғни бұл жерде бізге зат есім керек. Немесе бір нәрселермен. Along with many other buildings, басқа ғимараттармен және features, керекті заттармен алынған дейді, бірге дейді. Мұнда it included a temple, courtyard, shrines деген бізде many other buildings деген, ал living quarters деген, яғни тұратын ширек quarter деген сол кездің тұратын жерлердің атауы. Тұратын бөлмелері, бізде қазір офис деген сөз бар, оларда quarter, жалпы бізде flat деген сияқты. Немесе dormitory, общага деген. Quarter солардың кезінде адамдар тұратын кішкене бөлігі, жалпы. Сондай сөз, ол accommodation мен сәйкес келеді. For the priests. Priests, священники. Священниктерге арналған тұратын жерлер кірген дейді, included жаңағы комплекске. Сондай-ақ temple, храм, courtyards, ауласы, shrines, ғибадатханалары. Жалпы сөз бұл жерде priests. A wall ran around the outside of the complex and a number of walls entrances were built into this. In addition, a long something encircled the wall. Демек, бір нәрсе ұзын, бір нәрсе encircled, яғни дөңгелектеп алған дейді стенаны. Ондай сөз бізде мұнда берілу керек. Ары қарай оқимыз. It covered a region of 16 hectares and was surrounded by a wall 10.5 meters high. The wall had 13 false doors cut into it with only one true entrance cut into the southeast corner. The entire wall was then ringed by a trench. Ringed. Encircled дегенмен сәйкес келеді. Ring это жүзік қой. Ringed дөңгелектеніп ортаға алынған, яғни encircled екеуі мағынасы бірдей. The entire wall was ringed by a trench. Яғни trench оны жапқан дейді, стенаны 750 meters long. Мұнда long деп жазып тұр, демек бізге керек сөз trench, зат есім. As a result, any visitors who had not been invited were cleverly prevented from entering the pyramid grounds unless they knew of the real entrance. Яғни, they knew. Яғни, нәтижесіне кез келген келуші шақырылмаған ақылды түрде кері қайтаруды кіруден пирамиданы жерін. Unless білмейінше олар шынайы кірісті. Okay, so we have this somewhere here. If someone wished to enter, he or she would have needed to know in advance how to find the location of the true opening. Яғни true opening, real entrance-ға келеді. Know деп тұр. Know how to find.
Мұнда the деген сөз тұр. The деген артикль. Артикльден кейін біз зат есім керек. Бізде бұл жерде зат есім, бізде location ғана. They knew the location of the opening in the wall. Демек, location. Енді сәйкестендіріп тексеріп көрейік. Бізде жаңағы жасаған 4 сұрағымыз жауаптары дұрыс. Жалпы осылай. Келесі бізде summary completion. Summary completion, яғни ол summary деген қорытынды. Қорытындыны жаңағы note completion айырмашылығы мәліметтер текстің ұзақ бөлігінен келеді, үлкен бөлігінен келеді, тек қана бір бөлігінен емес. Орындап көрейік. Ол екі түрі бар. Біреуінде сөздер тізбегі келеді, осылай. Келесінде келмейді, оны текстен аламыз. Және айырмашылығы сол, дәл бірдей, тек қана листпен келген кезде сөзді тапқаннан кейін біз тізбекке қараймыз, листке, тізімге. Сол тізімде ұқсас синоним сөз болса, біз тапқан сөзге, демек сол жауап. Мысалы, Stella Pachiri of Cambridge Judge Business School has been focusing on the algorithmification of jobs which rely not on production but something. Жалпы Stella Pachiri, Business School, вот это бізде кілт сөздер. Бірден табуға болады. Бірақ мұнда қарасақ, барлық текст Pachiri туралы екен. Algorithmification, мінекей. Dependent деген тұр. Dependent зависимый. Ол rely деген сөзге сәйкес сөз. Яғни операция rely деген сөз, яғни арқа сүйейді. Dependent зависимый, тәуелді, екеуі ұқсас. Егер оқсақ. Algorithmification of jobs that are dependent on data rather than on production. Production деген сөз бізде тұр мұнда. Яғни rather than деген чем деген сөз ғой. Productionға қарағанда датаға тәуелді болды. Дәл сол сөйлем мұнда. Algorithmification of jobs which rely not on production. Продукцияға емес, бірақ неге датаға тәуелді дейді. Сүйенетін. Дата деген сөз бізде мұнда information деген сөз. Екеуі синоним. Дата деген данные. Information, информация. While monitoring a telecommunications company, Pachiri observed a growing something зат есім керек on the recommendations made by AI as workers begin to learn through the algorithm's eyes. Окей. Мұнда бізде summary completion болғандықтан жауап бірден кейін бір жерде шоғырланбаған, әр жерден келе береді. Ары қарай оқимыз тапқанша. Және бізде Окей. Мұнда algorithms eyes деген сөз бар екен. Тырнақшаға алынған сөздер, терминдер де бірден табуға көмектесетін жақсы кілт сөздер. Егер сөйлемді оқысақ, мұнда in cases like this, Pachiri believes a short-sighted view begins to creep into working practices whereby workers learn through the algorithm's eyes and become dependent on its instructions. Мұндағы сөйлем observed a growing something on the recommendations made by AI. Recommendations made by AI деген AI-дан инструкциялар, нұсқалықтары дегенге келеді. Рекомендациялар, нұсқалықтары
Мұнда dependent деген сол сөзбен қасында, мұнда бізге сондай сөз табу керек. Dependent деген тәуелді деген сөз. Демек, тәуелді reliance да арқа сүйерлік, Мұнда rely not болса, ал текстте ол dependent болып келіп еді ғой жоғарыда басқаша ол. Бұл жолы керісінше. Келесі, meanwhile, staff are deterred from experimenting and using their own something and are therefore prevented from achieving innovation. Innovation, staff, deterred, яғни кері қайтарылады, experiment жасаудан, using their own. Қолданады олар бір нәрсені, соны қолданып эксперимент жасауға олар кері қайтарылады. Сондықтан сол себепті prevent from achieving innovation. Кері қайтарылады инновациялардан. Окей. Мұнда іздеп көреміз ұқсас сөздерді. Мұнда new ideas деген сөз бар екен. New idea, сол innovationге ұқсас. Инновация, жаңа идеялар дегенге ұқсас. Effectively discouraged. Яғни керісінше жақсы қаралмайды, оларға поддержка берілмейді, Prevented дегенмен ұқсас. Alternative explorations where experimentation and human instinct lead to progress and new ideas are effectively discouraged. Мұнда using their own деген сөз бар. Өздерінің деп тұр. Өздерінің бір нәрсесін қолдану. Мұнда human деген сөз бар, яғни адамдардың инстинкті. Демек, өздерінің адамдарға байланысты, мұнда да адамдардың дегенге ұқсас. Instinct деген сөз бізде жауап. Бірақ тізімде ол intuition болып келген. Интуиция, instinct деге ұқсас сөздер. To avoid the kind of situations which Pachide observed, researchers are trying to make AI's decision-making process easier to comprehend and to increase users' бір нәрсе, сәтесім, with regard to the technology. Технология қатысты. Окей. Мұнда бізде қарап сканинг жасасақ, бізде бар understand деген сөз бар екен. Ол бізде comprehend деген түсіну деген сөзбен ұқсас. Many researchers мұндадыр. Researchers are trying to make, яғни the objective is to make AI technologies more trustworthy and transparent so that organizations and individuals understand how AI decisions are made regard to the technology деген how AI decisions are made ұқсайды. Сонда бізде to make decision-making process easier to understand and to increase users. Мұнда trustworthy и transparent деген сөздер. Trustworthy деген сенімді, transparent деген прозрачно. Мұнда берілген сөзде pressure, қысым, satisfaction, қанағаттандырушылық, promotion, продвижение, confidence, сенімділік. Демек, сенімділік, ана жерде trustworthy, сенімді, демек осы сәйкес келеді. Жауаптардың барлығы дұрыс. Сонымен бұл қалай жасаймыз? Келесі бізде енді текст тізім берілмеген. Бізге сол сөздерді текстен алу керек. Warships and merchant ships. Warships were designed so that they were and moved quickly. So designed, moved quickly. Okay. Very speedy деген келеді. Were built to be lightweight and very speedy.
Okay, so that they were lightweight. Warships were designed so that they were lightweight and moved quickly. They often remained afloat after battles and were able to sail close to land as they lacked any additional weight. They had to be a battering ram made of something was included in the design for attacking and damaging the timber and oars of enemy ships. Okay. Мында бізде ram. They had a bronze battering ram which was used to pierce the timber hulls or break the oars of enemy vessels. яғни enemy ships, enemy vessels, break oars, timber and oars барлығы келеді. A battering ram made of жасалынған. Анында бронза деп тұр. Бронзадан жасалынған демек. Warships such as a trireme had rowers on 3 different. Okay. мұнда trireme мұнда rowers in the top, middle and lower levels. 3 different levels, демек. 3 түрлі деңгейде. Unlike warships, merchant ships had a broad. Unlike warships, merchant ships had a broad that lay far below the surface of the sea. Okay, let's find these words. Merchant ships. Merchant ships. Unlike warships деп тұр мұнда текстегідей. The V-shaped hull was deep underwater, meaning that they could not sail too close to the coast. Merchant ships had a broad that lay far below. яғни hull деген зат есім керек бізге. Had a broad hull. Шынымды айтсам, hull деген сөздің не екенін білмеймін. Бірақ мұнда сол сөз ғана тура келіп тұр мағынасына. Deep underwater, meaning that they could not sail too close to the coast дегенде lay far below the surface of the sea дегенмен сәйкес келіп тұр. Next, they had both square sails and sails. Okay. Merchant ships were steered through the water with the help of large rudders and tiller bar. Okay. They had both square and sails. With large square sails and a small triangle sail at the bow. Square and triangular sails, yeah? Бізге sail деген керек болып тұр ғой. Sail and sail, square және triangle үшбұрышты деген сөз келіп тұр. Сәйкес. Sails екеуіне де қатысты сөз. On merchant ships and warships was used to ensure rowers moved their oars in and out of the water at the same time. Okay. Демек, бір нәрсе қолданылған дейді. Екеуінде де.
Just like warships деп тұр. Онда on merchant ships and warships деп тұр. Merchant ships used oarsmen, but coordinating the hundreds of rowers in both types of ship was not an easy task. Was used to ensure oarsmen with the oars at the same time. In order to assist, the music would be played on an instrument. Sonda music. Quantities of agricultural goods such as were transported by merchant ships to two main ports in Italy. Okay. Agricultural goods. Agricultural products. The cargo of merchant ships included raw materials and agricultural products. During the Empire, Rome was a huge city by ancient standards. Бізге керек бір-ақ сөз, себебі one word only деп тұр. Және agricultural goods such as деп тұр. Демек, purpose suited west of the bay, that's in it through the organic. Okay, agricultural products это grain from Egypt's Nile Valley. Бір ғана продуктыны беріп қойған екен. Мысал ретінде соны жазамыз. The ships were pulled to the shore by яғни жағажайға қарай тартылады бір нәрсемен. Okay, large merchant ships would approach the destination port and just like today be intercepted by a number of towboats that would drag them to the quay. Drag деген тарту, towboats. Демек, shore by towboats. Okay, демек, жауап бізде барлығы дұрыс. Well done. Келесі бізде sentence composition. Ол жерде енді бізге сөйлемдер берілген. Daffodils are likely to flower early in response. Әртүрлі жерден келеді, бір-біріне сәйкеспей. To something was no more than two words. Okay. Daffodils can flower months in advance during a warm winter. In fact, the discovery are likely to flower early in response to warm weather. In advance деген early деген сөз. Алдын ала, иә? Okay, warm weather, қыс, жылы ауа райы. If ash trees come into leaf before oak trees, the weather in will probably wet. Ash trees leaf before oak trees. Сол жер табу керек. Онда жазған oak before ash. We'll have a splash, ash before oak. We are in for a soak. Не туралы бұл жерде. In fact, he discovered the dual role of phytochromes, provides the science behind a well-known rhyme long used to predict the coming season. Түсініксіз қандай сезонда екендігі. We explains oak trees rely much more on temperature, likely using photochromes as thermometers to dictate development, whereas ash trees rely on measuring the day. A warmer spring and consequently a high likeness of a hot summer will result in oak leafing before ash. Демек, мұнда да жазылған oak. A cold spring will the opposite дейді. Яғни бізге opposite керек, қарама-қарсы oak leafing before ash емес, ash leafing before oak. The weather in will probably be wet. Мұнда бізде probably wet деп тұр. Бізде rain soaked one деген. Мұнда демек
Summer'ga байланысты weather in summer болады. The research was carried out using a particular species of new findings that the researchers carried out using particular species of the work was done in a model of system using a mustard plant. Демек, mustard. Енді жауап барлығы дұрыс болу керек. Дұрыс. Сонымен бітті бұл тапсырма. Келесі бізде table completion. Қарап тұрсаңыздар, таблица сияқты берілген. Сол себепті атауы table completion. People think of bears as unintelligent and something. People think, это басты бізде сөз, bears as intelligent. Okay. Bears, on the other hand, seem to be perceived, яғни көрінеді, as stupid and in many cases violent. Демек, керексіз бізде violent. Және бізде мұнда бір сөзден артық жазбау керек. However, this may not be correct. For example, in Tennoji Zoo, a bear has been seen using a branch. яғни Tennoji Zoo, bear using a branch like something. Tennoji Zoo has been observed making use of a tool using a branch as a tool. The bear used a tree branch on multiple occasions. Демек, ол қолданған ағаштың бұтағын, мұнда айтады, қолданған құрал дейді. Сонда оны ол құрал ретінде қолданған. Tool. This allowed him to knock down dislodge деген түсіру, dislodge орнынан қозғалту, a piece of meat. Яғни meat, a piece of деген бөлігін, демек some meat. A white polar bear worked out the method of reaching a platform where something was located. A polar bear. Okay. Мінеки, white polar bears, although not as obvious as with Gogo, a calculated move, worked out the method деген мен сәйкес келетін сияқты. By a male bear involved running and jumping onto barrels in an attempt to get to a photographer standing on a platform. Reaching a platform 4 meters high. Қай сөз келеді? Where it was located. Яғни, бір нәрсе орналасқан, бір нәрсе тұрған деп тұр. Демек, не тұр? Photographer тұр. Жауап, a photographer was located. Сондай-ақ бізде деп тұр. Демек, ол бізде осындай сәтесім. Polar bears have displayed behavior such as conscious manipulation of objects and activities similar to behavior such as conscious manipulation of objects and activities similar. Okay, manipulation. Putting objects in piles and then knocking them over in what appeared to be a game. In appeared, көрінген, to be a game, ойын сияқты көрінген. Ұқсас ойынға деген сияқты екеуі келеді. Bears may also display emotions. They may make movements, suggesting if disappointed when hunting. Okay. Missed out on a kill. They may make movements. Hit out at ice and snow at the movement. Seemingly out of frustration.
көңіл-күй бұзылғандықтан дейді. Яғни олар жасайды бұл нелерді suggesting, типа seemingly, примерно көрінетін, seemingly, frustration, suggesting, кеңес беретін, көрсететін, suggesting. Демек, осы сөздер submit, and we have them all right. Good job. Now, let's go back to this one. Flowchart below or diagram labeling. Бұлар бізде өте сирек. Тіпті бұндай тест таппадым. Кембридж обычно тесттерді мен Кембридж кітаптарынан алам. IELTS олар кезінде официально тест болған. Оны сіздер осы Engnovate сайтынан ала аласыздар. Және ол жерде 10-шы кітаптан бастап соңғы 20-шы кітапқа дейін бар электронды. Және интерфейсі шынайы IELTS-тың интерфейсіне ұқсайды. Окей, осымен бізде completion тапсырмалар аяқталды. Келесі бізде matching tasks болады. Сәйкестендіру тапсырмалары.